Жеті санның түйінін мен шешейін, шешілген түйінімен жыр есейін. Жеті рет өлшеп алып бұл өлеңді, сиясы кеппейтіндей бір кесейін. Жеті саны қазақтың ұранындай, көп жерде қалып жатыр шығарылмай. Мен айтайын жетілерді ұғып көрсең, жеті саны қазақтың тұмарындай. Жеті десе келеді бәрі еске, жеті деген қастерлі сан емес пе? Неліктен басқа сандар қолданбаған, Тәуке ханнан жеті жарғы қалды емес пе? Жеті атаны білесің, естіп жүрсің, бабаларды білмей әлде өтемісің? Тегіңді білсең ғана тек тұрпақсың, жеті атаңды білмесең жетесізсің. Сөз бен сазды өрнектеп әнін құрап, өнер десе кететін аттай тулап, ән мен күйге алдына жан салмаған жеті қайғысы адайдың неге тұрады? Оймен ұғып қоямын жазамын да, жеті саннан салып жүрмін таразыға. Қастерлеп қасиет тұтқан қазынамыз, жеті қазына бар емес пе қазағымда? Мүшелерің сау болса жаның болар, арайланып ататын таңың болар. Басыңмен қол аяғың іш кеудемен, жеті мүше ұғымы тағы да бар. Жеті санын осынан жасыр енді, жеті саны сол үшін де қасиетті. Айтпай келер тілсіз жаулар жетіп жатыр, жеті жұт адамзаттың қасіреті. Жеті жетім бәріңізге таныс шығар, айта өтейін ел болса естіп ұғар. Білмегендер бұл жетімді біле жүрсін, оқығанға бұл жеті анық шығар. Тыңдалмай қалып жатса сөзің жетім, тозып қалған кеусіз бөзің жетім. Айта берсең бұл жетімдер осындайды, иесіз қалып қойса жерің жетім. Әр нәрсенің басшысы болған жақсы, басшысы болмай қалса елің жетім. Қиқулаған аққу қаз үйректерің, қонбай қалса әрине көлің жетім. Еліменен жерім деп жүрген ерің, ел жерінен айырылса ерің жетім. Өлер шаққа келгенде замандасыз, міне қайғы оларың нағыз жетім. Жетіні неге айттың деп сұрақ қалма, сан сақы ойды бөліп құрақтанба. Жеті саны Құранда да айтылмай ма, жеті қақ жер мен көкті жаратты Алла. Көз салайын қазақ емес әлемге де, бұл ойымнан мін тауып сөге көрме. Әлемді таңғалдырып келе жатқан жетеу ғой керемет әлемнің де. Тарихтан айтып тұрмын шын сөзіммен, қиял қуып айтпаймын өз өзіммен. Қосыла алмай бір-бірін ұнатқанмен, жеті ғашық өткен жоқ па бұл өмірде? Ән мен күйлер санаңды қозғамай ма? Жеті ақ саннан барлық әндер болмайды ма? Ноталарсыз әндерің қалай шықты? Нотаңда жеті саннан тұрмайды ма? Күнтізбеге көз салың тоқтаңыз да, санаға түйіп бәрін сақтаңыз да. Бұның бәрі сәйкестік емес шығар, жеті күн болып тұр ғой аптамызда. Жеті санын жіктеуменен әрі кеттік, жеті үшін өлең жазып еңбек еттік. Септіксіз өлеңімде құралмас еді, қазақтың тілінде де жеті септік. Сиясы таусылмасын жазарымның, дәстүрді дәріптеуге таза ауылмын. Өлілерді риза қылдық жебеу үшін, жеті нанда бір дәстүрі қазағымның. Бұл өлеңге жеті талай қосылады, артық болмас тағы да қосылғаны. Білгенімен бөлістің өздеріңмен, өлең қылдым әзірге осыларды.